Тәуелсіздік жылдарында өз мамандығының хас шебері атанған 100-ден астам маманға мерекелік сыйлық табысталды. Игі шара мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тәуелсіздік бәрінен қымбат атты бағдарламалық мақаласын кеңінен насихаттау мақсатында ұйымдастырылған. Білім өркениеті ұлттық инновациялық ғылыми зерттеу орталығында өткен байқауға еліміздің түкпір-түкпірінен 500 үміткер қатысты. Қазақстанның дамуына өзіндік үлес қосқан мамандардың арасынан 120 азамат Қазақстан Республикасының құрметті азаматы атағына лайық деп танылды. Олардың арасында білім, медицина және ауыл шаруашылығы саласының қызметкерлері бар. 20-30'dan астам өзінде ғылыми, мысалы, жарияландар болу керек, мысалы, ғылыма еңбек сіңген, мысалы, өзінің саласын білгірі. Сол сияқты осындай критерийлер негізінде біз марапаттадық.